Қаладағы футбол академиясында жаттығу басталды. Бұған дейін аталмыш спорт мектебінің тәрбиеленушілері қатаң іріктеуден өткен. Бағын сынаған мыңға жоқ жасөспірімдер арасынан физикалық нормативтерді үздік тапсырып, жақсы ойын көрсеткен 600 бала енді осында жаттығады. Мұндағы оқу-жаттығу қазанның бірінде басталған. Оқу-жаттығу процестері бекітілген сабақ кестесіне сәйкес таңғы 8:30-да басталып, ең соңғы оқу-жаттығулар 18:00-де аяқталады. Жаттығулар балалардың мектептегі ауысымына байланысты ыңғайлы уақытқа қойылған. Жаттығу процесінің ұзақтығы 1 сағат 20 минутқа созылады. Жаттығулар күнара өткізіледі. Мысалға, дүйсенбі, сәрсенбі, жұма күндері болса, екінші сейсенбі, бейсенбі, сенбі күндері. Ал жексенбі күні балаларға ойын күні болып ұйымдастырылды. Бүгінгі таңда өңірде 2000-нан астам бала футболмен айналысады. Футбол академиясының ең басты ерекшелігі спорт алаңында. 9000 шаршы метрді құрайтын үрмелі шар тәрізді нысан словениялық технологиямен жасалған. Мұндағы ауа температурасы, ылғалдылық барлығы компьютермен басқарылады. Спорт нысанының тағы бір айрықша тұсы мынада. Қыс жаз бойы үзіліссіз оқу-жаттығу процестерін өткізе алады. Яғни ол бізге алдағы көктем айында өткізілетін облыс чемпионатындағы бір басымдылық береді. Айтып өткен жөн, футбол академиясына 10 мен 14 жас аралығындағы балаларды қабылдау әлі де жалғасып жатыр. Ботагөз Сахитжанова, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.